салықты әділ бөлу. Бұл сұрттан заңсыз әкелінетін тауарларға қатысты. Астаналық кәсіпкерлер салығы төленбеген тауарды алып шығынға батқалы тұр. Бұл туралы Атамекен кәсіпкерлер палатасында болған екі жақты кездесуде айтылды. Оларға өнімді делдал жеткізіп берген, бірақ арада келісімшарт болмаған. Мұндай істердің саны 200-ден асады. Жәбірленуші кәсіпкерлер енді өзін қалай арашалауды білмейді. Делдалдар болса, іс суытып үлгерген. Мамандар оларды табу мүмкін емес деп отыр. Ең кемінде 80% кәсіпкерлердің құқын қолдау керек. Себебі бүгінгі күндегі бюджетке толтырып отырған солар, бізде қазір 50%-ға жетпейміз. Бұрындары 90% мемлекеттің пайдасына шешіліп жүрді. Себебі бұлар кәсіпкерлер палатасы түсіндіретін бір нәрсесі салық жетпей жатыр бюджетке.